Женгіл атлетикалық жүгіріспен жолға шыққан павладарлық өрендер Елордаға келіп жетті. Павладар қаласының нөмірі 24-ші орта мектебінің 29 оқушысы 490 шақырымды артқа тастады. Марафоншылар жарыс жолына 28-ші сәуірде өз мектебінің ауласынан шыққан. Осындай спорттық шараны үздіксіз ұйымдастырып жүрген дене шынықтыру пәнінің мұғалімі Тұрсынбек Оспанбеков үшін бұл 20-шы жүгіріс. Олар осыған дейін Алматы, Новосібір және Омбы қалаларына дейін жүгірген болатын. Ұлы Отан қорғаушылар күніне орай бұл жолғы марафонда оқушылар Елордаға бағытталды. Желтоқсан айынан бастап біз осындай марафон жасайтынымыз жайлы айтып жарнама жасадық. Соған байланысты қатысамын дегендердің ішінен іріктеу өткіздік. Денсаулығы жақсы әрі ата-анасы рұқсат берген балаларды қатарымызға қостық. Мұндағы балалардың барлығының да мектепте үлгерімі жақсы.